Ғабиден ағаның алды адамнан босамайтын еді. Жазушылар одағының екінші қабаттағы фойесінде сымға қонған қарлығаштай боп күнігі 15-20 адам Ғабиден ағаның қабылдауын күтіп отыратын. Аға солардың бәрінің тілін табуға тырысатын. Олардың ішінде қаламгерлер ғана емес, басқа да түрлі әлеуметтік топтағы адамдар, тіпті ит арқасы қияннан кеп шаруасын айтатын егде жастағы кісі қарасы молдығына таңданатынбыз. Мүмкін әлде Алматы қалалық кеңесіне депутат боп сайланған кезінен қалған жақсы әдет пе екен. Әйтеуір ел мәселесіне келгенде аянып қалмайтын. Арасында Ғабиден ағаның кабинетінде мен бұрын көрмеген жүріс-тұрысы бөтен, паң, мықты спортшы екені анық байқалатын 4-5 жігіт пайда болды. Солар келген сайын Ғабиден ағаның кабинетінен дауласқан, дөрекі, дауыс көтере сөйлеген үндері фойеге естіліп қап жататын. Байқасам бір ортақ шешім табылмаған даулы мәселе сияқты. Сол жігіттер бір күні тағы да келді. Тағы да у-шу болды. Ғабиден ағаның хатшысы Дихан Әбілевтің келіні Гүлсім апай еді. Мен Гүлсім апайдың алдымнан шығып тоқтатқанына қарамай, Ғабиден ағаның кабинетіне кіріп бардым. Ғабиден аға маған мән берген жоқ. Төмен қарап телефоннан бір нөмірді теріп жатыр екен. Әлгі жақ телефон тұтқасын көтергенде Ғабиден аға да басын көтеріп, ашуға толы алабұртқан дауыспен: «Алмас, мына күшіктеріңді алып кет, енді келсе қайталмай қалады. Тірсегін қиям» деді де телефон тұтқасын лақтыра салды. Ашық тұрған есіктен күшіктердің басы салбырап біртіндеп шыға бастады. Маған аузында кілті тұрған сейфті нұсқап әкел деді. Сейфте ашылмаған 3 шыны парламент арағы тұр екен. Соның біреуін алып шығып аштым. Аштымда 2 стаканға толтырып құйдым. Тост айтылған жоқ. Тарттық. Портсигарынан парламенттің 2 талын шығарып, бірін маған ұсынды. Сигарет түтінін 2 мәрте сорды да күл салғышқа мыжып тастай салды. Маған егімен есікті нұсқады. Түс әлеті болатын одаққа келе жатыр едім. Одақтың алдында Ерлан тұр екен. Ерлан Алматы облысының жігіті, Ғабиден ағаның шофері. Аға қайда деп едім, қазір шығады деді. Сөйткенше Ғабиден аға да шыға келді. Амандасып жатып кеттік деді. Содан Алмарасанға кетіп бара жатқан жолдың бойында шамамен қазіргі полиция бекеті орналасқан жердің маңайындағы киіз үйлерге келіп тоқтадық. Киіз үйдің егелері ағайынды 2 жігіт екен. Өздерінің адал еңбектерімен мал тауып бала шағасын асырап отырған азаматтар екені көрініп тұр. Киіз үйдің алдында мал сойып, кәуап жасап, сатып пайда көретін сияқты. Олар біздің алдымызға дәм тұзын қойғаннан кейін өздерінің мәселесін айта бастады. Бұларға сол кезде аты дүрілдеп тұрған қылмыстық топтың бұзықтары келіп, көш көрсетіп, әлімжеттік жасайды екен. Сендерге біз крыша боламыз, бізге алым салық төлеп тұрмасаңдар, күндерін қараң деп қорқытқанға ұқсайды. Мұндайды естіген Ғабиден аға бірден алабұртып көтеріліп кетті. Жүзі әдеттегідей нарттай қызыл түске боялды. Ол сол жерде орысша сөйледі. «Завтра вечером они будут стоять, как суслики» деді. Мен күмәнданғам жоқ. Тау жақта жазушылар одағының шығармашылық үйі бар деп естейтінмін. Соны бүгін көріп тұрмын. Жазушылар одағының қызметкерлерімен бірге сенбілікке келгем. Мен жазушылар одағында қызмет істемесем де, Қара шаңырақтың ешбір іс-шарасынан қалмаушы едім. Маған мұна таңғажайып ғимарат бірден ұнады. Сенбілік деген жай аты ғана, бәрі демалысқа келгендей дастархан жайылып, Ғабиден аға бастаған Қалаубек, Сүният, Жұмагелді, Қайсар аға, тағы да басқа кісілер преферанс сызуға көшті. Дәл осындай көктемнің құлпырып тұрған кезет Ғабиден аға тек қана парламент арағы мен парламент сигаретін ғана тұтынатын. Парламенттен аздап ұрттап, парламентті бас бармағы мен балаң үйрегінің арасына еппен қысып,
күлін еппен әдемілеп қағып отырған сәтінде, «Ғабиден аға, мынау нағыз ақын тұратын жер екен» дедім жай ғана. «Қолыңды кім қағып тұр? Қажет болса, бүгін келіп орналас» деді. Ертесіне шығармашылық үйіне көшіп алдық. Шығармашылық үйі біздің жаз жайлауымыз болды. Жаз бойы осында тұрамыз, ауасы керемет. Сол жерде Жұматай мен Ғайнекен дүниеге келді. Қыста суық, свет пен су жоқ, тамақты газбен жасаймыз. Суды көрші Хамза Есенжановтың баласының үйінен тасып ішеміз. Мен де сол жылы арақты бір жола қойдым. Арақ қойған адамға сенім артыла бастайды екен. Мұқағалидың күнделігінде «Мен бір жылдан бері жұмыссызбын, қайтып күн көріп жүргенімді білмеймін» дейді. Мен Алматыда бақандай 5 жыл бойы жұмыссыз жүрдім. О баста Алматыға келгенде Гүлнар Салықбай өзі жетелеп жүріп, 2 газетке жұмысқа қабылдатты. Кейін ол газеттер жабылып қалды. Оның біреуі Қаштай Ілиясов ағаның «Астана дауысы» деген газеті. Екіншісі Ұлықбек Есдәулеттің «Жас қазақ» деген газет еді. Кейін бұл газетке жабылғанша Нұрлан Мәукенұлы редактор болды. Қысқасы, менің ащы суды бір жола қойғаныма кепіл бола отырып, Нұрлан Оразалиннің рұқсатымен Ғабиден аға мені шығармашылық үйіне қарауылдық қызметке тағайындады. Айлықты Ғабиден аға өз қалтасынан төлейтін еді. Айлық беретін кезде шығармашылық үйіне өзі келетін. Кейде біздің жұпыны дастарханымызда ол қысынбай ұзақ отырып қалатын. Әлбетте әңгіме әдебиет төңірегінде өрбиді ғой. Шығармашылық үйіне кіре берістегі оң жақ босағасында тұрған зәулім қос қарағай болатын. Бұл қос қарағайдың өзіндік тарихы бар екен. Оны да Ғабиден ағадан естідік. Шығармашылық үйі алғаш пайдалануға берілген жылы бұл қос қарағайды ұлт әдебиетінің қос классигі Ғабит Мүсірепов пен Ғабиден Мұстафин еккен екен. Бағасын білгенге керемет тарих қой. Шығармашылық үйінің бірінші қабатындағы бильярд залында талай қазақ қаламгерлері тастаяқ қағып шар домалатқан. Екінші қабаттағы есігінің сыртына ат тағасы мен аттың басының суреті ілінген бөлме Асқар Сүлейменовтің мекені болғанға ұқсайды. Ғабиден ағаның әңгімесінен өзіміз ертегі әлемінде өмір сүріп жатқандай сезінетінбіз. Мен өзімде осы шығармашылық үйінде көптеген жырларымды дүниеге келдім. Ғабиден аға келген сайын маған өлең оқытатын еді. Өзі де тартынып қалмайтын Ғабиден ағаның жырларында бір бекзаттық болатын. Ол көбіне сендей кезінде жазған жырым ет деп оқитын. Кейін прозаға бір жолата ден қойып кетті. Неге өлең жазып жүре бермеді екен деп ойлаймын, десе де Ғабиден ағаның прозасы да сұмдық қой. Мынау сондағы оқыған өлең еді. Көгілдір таудың баурайы белі, жамырап өскен тал қайың еді. Тырналар қайтқанда тыраулай ұшып, жапырағы түгел сарғайып еді. Күзеудің оттары шет-шетте жанып, көктемнің иісі көкпекте қалып, қоғалы көлдер қабыршақтанғанда, інілер жырау мектепке барып. Көңілім арқа даласын кезді, тондырған шақта қарасыз лебі, көршінің қызы бой жетті дейді, тұлымы желбіреген бала қыз еді. Өтіпті күндер, білместен біздер, өтіпті түндер, білместен біздер, қозылақ баққан балалық шағым, алыста қалдың құм кешкен іздер. Жеткізгенде аққу дауысын желің, толқындай билеп алып ұшып едім, сар алтын жонда сағыммен ойнап, сарғайып күттау сағынышым менің. Күзге қарай шығармашылық үйі салқындап кетеді. Кейде тауға түскен тұман ашық тұрған терезеден үйдің ішіне дейін кіріп кететін. Мен ондайда табиғаттың тылсымын тамашалап, терезені ашып тастаушы едім. Сол жылы күзде біз шығармашылық үйінде ұзақ тұрып қалдық. Күн қара суыққа айналып алғашқы қар түсе бастаған күні кешке жақын Ғабиден аға келді. Ертесіне театрда бір үлкен әдеби іс-шара болатын еді. Сол туралы
әңгіме боп қалды. Менен сол іс-шараға барасың ба деп сұрады. Менде қызық ет өзі. Жаз болса етікпен, қыс болса туфлимен жүрем. Оның үстіне әлі қыстық сырт киім алып үлгермегем. Ағадан жасырар сыр бар ма? Ғабиден аға біздің үйден сырт киімсіз шықты. Және дастархан шетіне жарамды етік алуға жарайтын қаражат қалдырды.